Ақштың Техас штатында соғып жатқан Харви алапатты ауылынан 10 адам жарақат алды. 155 мың үй жарықсыз қалды. Штаттың 30 округінде төтенше жағдай жарияланып, оның 8-інде тұрғындар қауіпсіз жерге көшіріліп жатыр. Билік сұрапыл дауылдан соң туласы жауын жауып, су тасыйтын айтады. Ал сарапшылар бұл табиғат апаты өңірге 40 миллиард доллардай шығын келтіруі мүмкін дейді. Дауыл бұған дейін Мустанг аралындағы Порт-Анзас қаласына көп залал келтірді. Мамандар Харви дауылы құрама штаттар аумағында соңғы 12 жылда соғып отырған ең дүлей жел екенін айтады. Оған дейін, яғни 2005 жылы Луизиана штатын талқандап өткен Катрина дауылы қаупының деңгейі ең жоғарғы 5-дәрежені құраған болатын.